армысыздар, арна эфирінде кешкі жаңалықтар сіздермен бірге Дана Сәлімқызын. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Халықтың базынасы әрдайым ескеріліп, ұсыныс тілегі уақытылы қаралу керек. Бүгін бұл туралы Нұр Отан партиясының облыстық филиалында өткен жиында айтылды. Петропавлда 2-1-де 18 қабатты тұрғын үй салынып жатыр. Зәулім баспаналардың құрылысы қалай жүруде. Ботай ұлы дала мәдениеті. Шахарда жуырда халықаралық симпозиумға қатысқан суретшілердің картиналарының көрмесі ашылды. Нұр Отан партиясының өкілдері халыққа жақын болуы тиіс, алайда бұл міндетті орындамай отырған жандар бар. Мәселен, кейбір аудан әкімдері мен орынбасарлары, жергілікті атқарушы органдардың басшылары арнайы бекітілген кестеге сай қоғамдық қабылдау өткізбейді. Өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов енді бұдан былай мұндай атқа мінерлер жауапкершілікке тартылатынын айтты. Нұр Отан еліміздің ең ірі әрі бас партиясы. Сондықтан да ол халықпен тығыз жұмыс істеп, қоғамдағы өзекті проблемаларды назарсыз қалдырмауы тиіс. Мұны тұрғындар жақсы біледі. Сол себепті бастауыш ұйым өкілдеріне өтініш шағымдарын жиі жеткізіп жататыны мәлім. Оны мына статистикадан ақ аңғарамыз. Үстіміздегі жылдың 8 айының қорытындысы бойынша облыс бойынша қоғамдық қабылдауларға 2608 азамат өтініш берген. Олардың 57%-ы, яғни 1494-і ақпараттық базаға тіркелген. 2018 жылы 12 айдың ішінде қоғамдық қабылдауларға 2458 азамат өтініш берген. Биыл түскен өтініштердің әзірге 30%-ы оң шешімін тауыпты. Яғни 770 сауал бір жақты етілген. Алайда бүгінгі күні партия жұмысына немқұрайлы қарайтын жандар да бар. Мысалы, кейбір аудан әкімдері мен орынбасарлары, жергілікті атқарушы органдардың басшылары арнайы бекітілген кестеге сай қоғамдық қабылда өткізбейді. Депутаттар да белсенді емес. Бір сөзбен айтар болсақ, халықтың базынасын тыңдауға, тұрғындардың тұрмысын түзеуге құлықсыз. Бұдан былай мұндай атқамінерлер жазаланады, деді өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов. Фактілер анықталса, міндет түрде филиалдың төрағаларын біз жауапқа тарту керекпіз. Аудан филиалдың төрағалары. Бүткіл жұмыс ең біріншіден филиалдың төрағаларының басшыларына байланысты. Жиын барысында Құмар Ақсақалов елбасы, Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың сөздерін тілге тиек етті. Яғни өңір жетекшісі қоғамды қабылдаулар халықты күтіп тұруы тиіс емес, керісінше тұрғындарға өздері баруы керек деді. Әсіресе жергілікті билік өкілдері шеткері ауылдарды аралауы міндетті. 50% обращений. Өтініштердің 50%-ы аудандардан түскен, яғни ұсыныс тілектер аймақтық қоғамдық қабылдаулардан өтіп, облыс республикалық деңгейде қаралып жатыр. Бұл біз үшін кемшілік болып саналады. Әрине, сауалдардың барлығы аудандарда шешіле бермейді, бірақ соның өзінде сұрақтардың басым бөлігін бір жақты етуге болады деп ойлаймын. 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін шығарар болсақ, нұр отандықтар партия атына кір келтірмеуі, құрғақ уәдемен шектелмеуі тиіс. Үнемі халықтың өтінішін ескеруі міндетті. Бұл аймақ басшысы Құмар Ақсақаловтың тапсырмасы. Жиын соңында облыстық мәслихат жанындағы Нұр Отан депутаттық фракциясының жетекшісі Юрий Беломог облыс әкіміне депутат СКО қосымшасы жайлы айтты. Оның көмегімен тұрғындар өз аумақтарындағы халық қалауларын тауып, сұрақтарын қоя алатын болады. Жаңашылдық қараша айында іске қосылмақ. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бұрынға есеп беру күні президент Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен еліміздің түпкір-түпкірінде бизнес қауымдастыққа арналған іс-шара өтті. Жиын барысында мемлекеттік орган өкілдері кәсіпкерлерге қатысты жүргізілген тексерістердің нәтижесімен бөлісті. Шара кәсіпкерлерге арналған, жиынға бизнес өкілдеріне айтары бар мемлекеттік орган өкілдерінің барлығы жиылыпты. Жыл бойы жүргізілген тексеріспен оның нәтижелерін мамандар ортаға шығып, жіпке тізіп жатыр. Кәсіпкерлер үшін өткізілген бірыңғай есеп беруде іскерлер белсенділік танытпады. Осылайша қос тарап арасында құрылуы тиіс диалог тек баяндамадан тұрды. Қазіргі таңда бизнес жүргізу ісі аз да болсын жеңілдеді. Кәсіпті бастау үшін бұрынғыдай төтенше жағдайлар департаментінен 9-1-дей рұқсат қағаздалу қажет емес. Бүгінде олардың саны 2-ге дейін қысқарды. Тексерістер де әжептәуір азайтылды. 2018-дің 9 айында 1000-нан аса шара ұйымдастырылса, биыл ол бар жоғы 647-ні құрады.
Бизнес өкілдеріне деген жеңілдіктердің қатары артып келеді. Бастысы іскерлердің өздері де жауапкершілікті сезінсе екен. Страна Товаров, Пицца Хаус пен Кристалдың өртке оранғаны барлығымыздың есімізде. Төтенше жағдайларды алдағы уақытта болдырмау қажет. Ол үшін өрт сөндіргіш құралдарын әрдайым қалыпта ұстап, дабыл қаққышты орнатқан жөн. Әйтпеген жағдайда жоғарыда аталған оқыс оқиғалар қайталануы мүмкін. Іскер жандардың жауапкершілікке бей-жай қарауына еңбек инспекциясы басқармасының басшысы Қайрат Пішембаев тоқталып өтті. 2019 жылғы кезеңде мемлекеттік инспекторлар азаматтардың 814 өтінішін қарады, 526 еңбек заңнамасының бұзушылығы анықталды. Жұмыс берушілерге анықталған бұзушылықтар жөнінде 207 ұйғарым берілді, 134 лауазымды және заңды тұлғалар жалпы сомасы 20 миллионнан астам теңгеге айыппұл салу түрінде әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ал кейбір бизнес өкілдері өз еңбеккерлерінің жағдайын мүлдем ойламайтын көрінеді. Салдарынан жыл басынан 20 адам өндіріс барысында жарақат алған. Біреуі өкінішке қарай көз жұмды. Айта кету қажет, бірыңғай есеп беру шарасы биыл елімізде мемлекет басшысының бастамасымен алғаш рет өткізілуде. Ал келесі жылдан шара дәстүрлі түрде қыркүйек айында ұйымдастырылатын болады. Эльмира Сыдуақасова, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна. Бүгін Петропавлда халықаралық инвесторлар апталығына орай семинар өтті. Мұнда Астана халықаралық қаржы орталығының өкілдері мемлекеттік қызметшілерге инвестиция мәдениетін қалыптастыру мен оның негіздері жайлы дәріс оқыды. Семинарға 10-ға жуық маман қатысып, өз біліктіліктерін арттырды. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Өңірде қарқынды жұмыс жасап тұрған көптеген ірі кәсіпорындар кезінде инвесторлардың көмегі арқылы іске қосылған. Бизнесті дамытып, одан әрі мол табыс табу үшін кәсіпкер мен инвестор арасында дұрыс қаржылай көпір құралу қажет дейді Астана халықаралық қаржы орталығының өкілі Нариман Алибаев. Проблема, с которой мы сталкиваемся. Қазіргі уақытта жиі кездесетін мәселе бұл жергілікті жерлердегі кадр сапасының төмен болуы. Инвесторлардың барлығы берілген ақпараттың сапалы болуын қалайды. Бүгінде мәселе біртіндеп шешіліп келеді. Біздің ұйым сол жергілікті кадрларды халықаралық стандарттарға сай деңгейде даярлайды. Анжелика Ганенко осы семинар аясында біліктілігін арттыруда. Нәтижесінде әріптесімен бірге жоба орғайды. Біздің жобамыз Миксер Норд деп аталады. Бұл сауықтыру туризммен байланысты. Менгетер көлінің маңында емдік туристік база ашылғанын қалаймыз. Ол үшін инвесторлардың көмегіне жүгіну керек деп ойлаймын. Семинар халықаралық инвесторлар апталығына орай ұйымдастырылып отыр. Оған 10-ға жуық мемлекеттік қызметші қатысты. Бердімұрат Баймұқан, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Петропавлда 2-18 қабатты тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Қала тарихында мұндай биік баспаналар әлі салынған емес. Жас өркендегі қос сәулім нысан жеке меншік емес. Ел қазынасынан бөлінген қаржыға мемлекеттік бағдарлама бойынша тұрғызылуда. Біреуі келер жылдың басында тапсырылмақ. Одан пәтерді кімдер және қандай шарттармен ала алады? Екінші үй қашан қолданысқа беріледі? Әріптесім Саят Ермек баяндайды. 18 қабаттық баспана Петропавлда бұған дейін салынған емес. Бұл шаһарда бой көтеріп жатқан әзірге ең биік тұрғын үй. Мұнда барлығы 108 пәтер болмақ. Құрылыс жұмыстары небәрі жарты жыл бұрын басталды. Алайда жоғары қарқынмен мердігер бүгінде шаруаның тең жартысын атқарып үлгеріпті. Учаскедегі құрылыс ауа райының қыңырлығына қарамастан қызу. Биік крандар соңғы екі қабаттың қаңқасын құруда. Бір уақытта 13-ші, 14-ші қабаттардың қабырғасы көтеріліп жатыр. Бұл шақта бірінші бес қабаттағы пәтерлердің іші әрленіп, инженерлік желілер тартылуда. Баспана небәрі 4 айдан соң 2020-ның басында қолданысқа берілуі тиіс. Уақыт аз. Десе де мердігер компания нысанды уақытылы тапсырамыз деп сендірді. По графику на данный момент оставаний никаких. Жұмыстардың барлығы кесте бойынша жүріп жатыр. Артта қалушылық жоқ. Құрылыс материалдарының шамамен 80% отандық. Сапасы шүбә келтірмейді. 1-2 және 3 бөлмелі пәтерлердің саны 36-дан. Олар дайын, жөнделген күйінде тапсырылады. Өйткені бұл коммерциялық баспана емес, яғни ол мемлекеттік бағдарлама бойынша салынып жатыр. Жергілікті әкімдік берген ақпарға сай жұмсалған қазына қаржысы 880 миллион теңгеден асады. Сондықтан сапа қатаң бақылауда. Құрылыс барысын тапсырыс беруші шаһар әкімдігі ғана емес, Нұр Отанның қалалық филиалы да қадағалауда. Петропавлдағы ең биік тұрғын үй азаматтарға 7-20-25 бағдарламасы бойынша беріледі.
любой гражданин РК. Бағдарлама бойынша кез келген азамат пәтер ала алады. Ең бастысы оның жеке меншігінде баспана болмауы тиіс. Және өтелмеген несиелік қарызы болмауы керек. Сондай-ақ әр қатысушы өзінің төлем қабілеттілігін, яғни табысын растауы қажет. 7-20-25 бойынша ипотекалық несие 20% бастапқы жарнамен 25 жылға, жылдық 7% үстемемен беріледі. Кімнің баспаналы болатыны әзірге белгісіз. Бұқарадан өтініш тұр, құрылыс аяқталып, нысан қолданысқа берілгеннен кейін ғана қабылдана бастайды. Яғни азаматтар үшін бастапқы жарнаны жинауға қаңтар айына дейін уақыт бар әлі. Ал бұл үйден пәтер ала алмағандарға мұңаюдың тіпті қажеті жоқ. Оның маңында дәл сонда екінші баспананың құрылысы жүріп жатыр. Ол жоспар бойынша 2020-ның желтоқсанында тапсырылмақ. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұқанов, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Тайынша ауданының көп бейінді аудан аралық ауруханасында компьютерлік томография кабинеті ашылды. Озық жабдық түрлі дерттердің ерте диагностикалауға мүмкіндік береді. Толырақ келесі бейне материалды. Бұған дейін дертіне шипа іздеген тұрғындар алыс жолды еңсеріп облыс орталығына баруға мәжбүр болатын. Енді компьютерлік томографтан өту үшін шалғайға жолға шығудың қажеті жоқ. Бұл жаңағы науқастардың тез арада инсульт кезіндегі диагностикасын жақсартады деп есептейміз. Өздеріңіз білетіндей Тайынша ауданын көп салалы аурухана деп осы жылдан бастап енгіздік. Сол үшін осында 8-ші компьютерный томограф, жаңағы приемный покой ашылды, өздеріңіз білесіздер. Бұл арқылы жанындағы орналасқан аудандардың науқастары осында келіп қаралуына мүмкіндік беріледі. Жоғары сапалы компьютерлік томографты қолдану арқылы тыныс алу, қан айналымы жүйесінің аурулары тәрізді дерттерге ерте диагностика жүргізуге болады. Әрі қондырған онкологиялық ауруларды бастапқы сатысында анықтауға мүмкіндік береді. Компьютерлік томографтың көмегімен адам ағзасын толық қанды зерттеуден өткізіп, диагнозы дер кезінде анықтауға болады. Мына кабинеттің жұмыс істеп жатқанына небәрі 2 күн. Осы аралықта 6 науқас тексеруден өтті. Төртеуінен ми қан айналымының бұзылуы анықталған, ал біреуінің жағдайы ауыр болыпты. Оның миынан гематома табылып, дер кезінде ота жасалған. Қазір науқастың жағдайы жақсы дейді мамандар. Негізі бұл компьютерлік томограф Тайынша ауданына облыстық ауруханадан жеткізілген болатын. Қондырғы 2013 жылғы. Жабдық 4 өлшемді зерттеулерді орындауымен және аз сәуле жүктемесімен ерекшеленеді. Мұнда күніне 20-25 зерттеу жүргізуге болады. Дана Сәлімқызы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Қазанның бірі халықаралық қарттар күні атаулы датаға орай өңірімізде мерекелік іс-шаралар ұйымдастырылмақ. Ертең облыс орталығында 800 адамға арналып концерт өтеді. Тағы медициналық мекемелер аға буын өкілдерін қабылдайтын болады. Ал қоғамдық көліктер зейнеткерлерді тегін тасымалдамақ. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Қазақта қарты бар елдің қазынасы бар дейді. Өте орынды айтылған сөз. Өйткені аға буын өкілдері әр уақытта да ардақ тұтар ақылшымыз, жол сілтейтін жақындарымыз. Сондықтан да мұндай жандарға құрмет көрсету, баршамызға перзенттік парыз саналады. Бұл міндетті теріскеліктер абыроймен атқарып жүр деп сеніммен айталамыз. Мысалы, былтыр жерлестеріміз облыс аумағындағы зейнеткерлерге 288 миллион теңгенің көмегін көрсетіпті. Субботник прошел. Өткен жылы қайырымдылық сенбілігін өткіздік. Оның нәтижесінде жерлестеріміз арнайы шоттарға өздерінің бір күндік жалақыларын аударды. Осының арқасында қомақты қаржы жиналып, мыңдаған адамға көмек көрсетілді. Дәстүр биылда жалғасын таппақ. Өңірімізде бір ай көлемінде қарттарға көмек көрсету айлығы өтеді. Яғни қазан мен қараша аралығында жергілікті билік және жаны жомарт теріскеліктердің бас болуымен солтүстік қазақстандық зейнеткерлерге жағдай жасалады. Игі шараның негізгі бөлігі ертеңге жоспарланған. Бірінші қазанда атқарушы органдардың басшылары үйде отырған аға буын өкілдерін атаулы датамен құттықтап бармақ. Бұл мерекенің басы ғана. Осы күні мемлекеттік мекемелер өздерінің ардагерлерін шақырып, осындай оларға осындай сый сияпат көрсетеді. Қалада үлкен концерттер өтеді. Театрлар мен филармония, басқа да өнер ұжымдары тегін концерттер береді. Ертең мысалы сағат 4-те жастар сарайында 800 адамға арналған филармонияның үлкен концерті болады. Қарттарға арналған
емдеу мекемелері осы күні тегін қабылдау өткізеді. Сонымен қатар ертең зейнеткерлер қаламыздағы қоғамдық көліктермен тегін қатынай алады. Яғни өздерінің куәліктерін көрсету арқылы бір күн бойы автобуспен ақысыз жүретін болады. Айта кетейік, бүгінде өңірімізде 103 мың зейнеткер бар. Байболат Бектемірұлы, Данил Тарасов, муниципалдық телеарна. Бүгін әділет органдары қызметкерлерінің күні. Осы орайда саланың бірқатар маңдайалды маманы марапатталды. Оларға облыс әкімінің құрмет грамотасы мен алғыс хаты табыс етілді. Бұл жайлы толығырақ келесі бейнематериалда. Шара басында қызметкерлерді кәсіби мерекелермен облыс әкімінің атынан орынбасары Руслан Әлішев құттықтады. Сіздер мемлекет басшысы жүктеген міндетті абыроймен атқарып отырсыздар. Баршаңызға зор денсаулық пен отбасылық береке тілеймін. Кейін Руслан Әлішев бірқатар қызметкерлерге облыс әкімінің құрмет грамотасы мен алғыс хатын табыс етті. Жиында облыстық әділет департаментінің басшысы Мақсат Сатыбалдин сөз алып, әділет органының жеткен жетістіктерін тізіп өтті. Оған қоса салада абыройлы еңбек етіп жүрген мамандар марапатталды. Сот жүйесінде 40 жылдан астам тер төккен Светлана Дорофеева қазір жеке сот орындаушысының көмекшісі болып қызмет атқаруда. Мен сот жүйесінде 42 жыл жұмыс істедім, қазіргі күні зейнеттемін. Бірақ үйде көп отыра алмадым, адамдарға өз пайдамды тигізгім келеді. Сол себепті жеке сот орындаушының көмекшісі болып қызмет атқарам. Кейін әділет органдары қызметкерлері күніне арналған жиынның соңы қайырымдылық концертпен жалғасты. Айта кетей, қайырымдылық концерттен түскен қаражаттың барлығы өмірге сен қорына аударылатын болады. Жиналған ақша сирек кездесетін генетикалық жеке бұлшық ет ауруымен ауыратын жандардың еміне жұмсалмақ. Дана Сәлімқызы, Маржан Қасымбек, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна. Ботай ұлы дала мәдениеті Петропавлда дәл осындай атаумен басталған халықаралық симпозиум аяғына жетті. Оған түрлі елдерден келген 20 адам қатысып, тарихи мекеннен алған әсерін қағаз бетіне түсірген болатын. Жұма күні облыстық тарихи өлкетану музейінде қылқалам шеберлері туындыларының көрмесі ашылды. Шығармаларды теріс киліктермен бірге тілшіміз Маржан Қасымбек те тамашалап қайтты. Әуелеген әуезді әнмен кеш қонақтарына арналған мерекелік дастырхан. Тіпті батыс Европаның классикалық музыкасы да шараға ерекше сән беріп тұрғандай. Ал теріскейлік қауым болса, сәнді киімін киіп, мәдени шараның ашылу салтанатын тағатсыздана күтуде. Міне көп ұзамай, салтанатты кеш басталып та кетті. Теріскейліктер салтанатты кештің басты кейіпкерлерін дәл осындай көтеріңкі көңіл күй және қошеметпен қарсы алды. Кейін қылқалам шеберлерін аймақ басшысының атынан орынбасары Руслан Әлішев құттықтап, ізгі тілектерін жеткізді. Халықаралық суретшілер симпозиумын аяқтаймыз. Ол Ботай мәдениетіне арналған және елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтті. Облыс әкімі Құмар Кейін облыс әкімінің орынбасары Руслан Әлішев 20 үміткерге алғыс хатпен гүл шоқтарын табыс етті. Тосын сый осымен аяқталған жоқ. Өңіріміздің өнерпаз жандары халықаралық суретшілер симпозиумының қатысушылары мен жиналғандарға арнап концерт ұйымдастырды. Онда әншілер әннен шашу шашса, бишілер мың бұралып би биледі. Қазақстаннан өзге, Өзбекстан, Қырғызстан және Ресей. Жалпы Ботай ұлы дала мәдениеті атты халықаралық суретшілер симпозиумына түрлі елдерден жиылған 20 суретші қатысқан болатын. Олар ең алдымен Ботай тұрағына барып, ол жердің тарихымен жіті танысты. Кейін елді мекеннен алған әсерлерін қағаз бетіне түсірді. Міне дәл сол туындылар қабырғаға ілулі тұр. Мұндағы шығармалардың әрқайсынан өңіріміздің өткенін айқын көре аласың. Қылқалам шеберлері шығармаларын небәрі 10 күн ішінде тәмамдаған. Мен өзім тоқтаған шығарман, мына Қазақта қой тас деген бар, қошқар тас деген бар, ер тас болады, құлып тас болады, сол секілді ат тас деген ембегім. Бірінші аты, екінші аты жаңғырық.
көпшіліктің көз айымына айналған мына бір туындыны көршілес Қырғызстаннан келген Бауабек Арықов салған. Суретшінің бұл шығарманы бейнелеуіне теріскейдің табиғаты шабыт беріпті. Қылқалам шебер аз уақыт ішінде елімізге бауыр басып кеткен екен. Қазақ еліне үлкен рахмет айтқым келеді. Анткені бізде ең жылу, жұмшақ, керемет тозу алды. Вокзалдан түшкенді бізде тозып, бірама іштеген жерге шейін алпарып. Қылқалам шеберлерінің туындыларын тамашалауға келгендердің қатары қалың болғаны соншалық, аяқ алып жүру қиын. Барлығы көрмеге қойылған туындыларды тамашалап, өздерінің жоғар бағаларын беруде. Айыртаудан келіп, баттерлетіп келіп отырмыз. Көп сүгіреттер біздің пейзаж ғой, енді пейзаж көбінесе салынған, сол бәрі де міне көңілімізден шығып отыр. Мне все понравилось. Маған мұндағы туындылардың барлығы ұнады. Өзім 20 жылдан астам уақыт Ботай тұрағының тарихын зерттеп келемін. Бұл суреттер осында өткен жылдарды еске салады. Облыстық тарихи өлкетану музейінде ұйымдастырылған көрмеде 80-ге жуық туынды қойылған. Шығармалардың барлығы симпозиумға қатысушылардың еңбегі. С помощью творчества известных художников. Біз осы көрме арқылы жастарды Ботай тұрағымен таныстырғымыз келеді. Өткен алғашқы қолға үйретілген жылқылардың бізден шыққанын бірі білсе, екіншісі хабарсыз. Бұл біздің тарихымыз. Сондықтан оны ұмыт қалдырмай баршыға көрсетіп, таныту парызымыз. Айта кетейік, теріскейліктер симпозиум қатысушылары туындыларының көрмесін облыстық тарихи өлкетану музейінде қазанның 14-іне дейін тамашалай алады. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Елена Петрованың тіл дамыту орталығы түзету жұмысының жаңа бағытын ұсынады. Виртуалды сиқырлы бөлме, жанды анимациялары мен сенсорлық құрылғының проекциясы босаңсытатын әсер береді. Бөлме нағыз сиқырлы әлемге айналады. Ішкі мазасыздықты азайтуға, күйзелісті жоюға, зейінді, есте сақтау және қиялдау қабілетін жақсартуға септеседі. Сенсорлық сезімталдықтың дамуын ынталандырады. Сондай-ақ балалық қорқынышты жеңуге көмектеседі. Мекенжай: Горький көшесі, 172, бұрынғы Восход қонақ үйі. Шайбалы хоккейден ел біріншілігі жалғасуда. Демалыс күндері құлагер өз айдында Ақтөбе хоккейшілерін қабылдады. Қарсыластар арасындағы қос матч тартысқа толы болды деп айтуға келмейді. Өйткені айдын иелері қонақтарға еш мүмкіншілік бермеді. Кездесулердің барысына әріптесім Саят Ермек қысқаша шолу жасайды. Маусым басталғалы құлагер 8 кездесу өткізіп үлгерді. Шеуінде жеңіліс тапты. Ал жеңісті 5 кездесудің басым бөлігінде қарсыласынан овертайм не буллит арқылы басым түсті. Яғни хоккейшілеріміздің ойыны әзірге тұрақсыз. Сондықтан олар төменгі кестенің тек бел ортасында тұр. Тақым қысатын уақыт жетті. Сондықтан бұл жолғы қарсылас біріншілік дебютанты Ақтөбені тізе бүктіру жағдайды сәл болса да түзетуге мүмкіндік бермек. Бұл мүмкіндікті хоккейшілеріміз мүлтіксіз пайдаланды. Алғашқы матчта құлагер қарсыласын 4-1-мен ойсыратты. Дебютант Ақтөбенің тәжірибесіздігі сәл байқалады. Ел біріншілігіндегі аяусыз ойынға олардың еттері әлі үйренбеген секілді. Ойыншылар айдын сүзіп тұра алмаған жағдайлар аз болмады. Ақтөбе қақпасы 5-ші минутта Илья Ахмедовтың соққысынан сыр берді. Араға 2,5 минут салып Ақтөбе есепті теңестіред, бірақ ұзақ емес. Ахметов ойынның 11-ші минутында дубль рәсімдейді. Тағы 2 шайбаны айдын иелері 2-ші периодта салады. Алдымен Алексей Грищенконың алыстан бағыттаған соққысы Полуэктовтың қорғанысын қақ жарды. Кейін кезеңнің соңғы минутында Федор Хорошев таблодағы есепті 4-1-ге жеткізеді. Ал 3-ші периодта Ақтөбе айдын иелерін қуып жетуге әбден тырысып бақты. Құлагердің қорғанысы шамалы әлсіреп, 20 минут бойы қақпашымыз Янков шайбаны тоқтатумен болды. Десе де дес бермеді. Бірінші матчтағы сенімді жеңіс біздікі.
жексенбілік қарымта ойында айдын елері қона құраманы тағы да тізе бүктірді. Бұл жолғы есеп 3-1. Ойында құлагер сапынан Папитич, Гудин мен Гатин ерекшеленді. Ал Ақтөбенің жалғыз шайбасын шабуылшы Черкасов соқты. Байқағанымыз құлагер қазір бабында. Алғашында тұрақсыздық танытқан команда енді-енді ешия бастаған сыңайлы. Бұл тек маусымның басы ғана, құрама азуын әлі көрсетеді дейді хоккейшілер. Биылғы маусымда командалардың деңгейі біркелкі. Сондықтан кестедегі орынға қарап, ой түюге әлі ерте. Қорғанысымыз әлсіздеу, көп жағдайда қақпашы құтқарып қалды. Осы сәтті ескеретін боламыз. Жаңа келген ойыншыларда осал емес. Жемісті кездесулеріміз әлі алда. Екі кездесудегі сенімді жеңістің нәтижесінде қоржынға 6 пай түсті. Осылайша кестедегі жағдайымыз түзелді. Келесі қос матчты жігіттеріміз қонақта біріншіліктің аралық көшбасшысы Көкшетаудың азулы Арланына қарсы өткізбек. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.